Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Жыл басынан бері қала көшелерінде мас күйінде жүрген 7000-нан астам адам тіркелген. Ал 2200-ге жуық тұрғын көпшілік өтетін жерде шылым шеккен. Тәртіп бұзғандар әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Қазір өңірде қауіпсіз аула республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы өткізіліп жатыр. Оның аясында қоғамдық тәртіпті қадағалау күшейтіліп отыр. Қаладағы әрбір аула қауіпсіз болуы керек. Қоғамдық тыныштықтың сақталуы кезекшілік атқаратын полицейлер мен әскери қызметшілердің қадағалауында. Олардың басты міндеті қылмыстар мен құқық бұзушылықтарға жол бермеу және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сол себепті күн сайын бір ауысымда 150-ге жуық адам жұмыс істейді екен. Осындай іс-шараның мақсаты үйлердің аулаларында ұрлықтарды болдырмау. Учаскелік полицейлер, кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі инспекторлар, ұлттық ұланның әскери жасақтары, патрульдік полиция батальоны, олардың барлығы қызмет көрсетудің күшейтілген түріне көшірілді. Ескерту, алдын алу, әңгімелесу. Қауіпсіз аула акциясы аясында полицейлер құқық бұзушылыққа жол бермеуге баса назар аударуда. Бұл жұмыстарға учаскелік полиция инспекторлары пәтер иелері кооперативтерінің төрағалары мен белсенділерін де тартуда. Основная работа, конечно, жұмыстың негізгі бөлігін учаскелік инспекторлар атқарады. Өйткені олар аулаларды аралап, төрағалармен сөйлеседі. Тұрғындар арасындағы тәртіпті қадағалайды. Біз де өз тарапымыздан оларға көмек беріп, бірлесіп қоғам қауіпсіздігіне жауап береміз. Жалпы жыл басынан бері қала көшелерінде мас күйінде жүрген 7000-нан астам адам, 2200-ге жуық тұрғын қоғамдық орында темекі шеккені үшін, 863 адам белгіленбеген жерде заңсыз сауда жүргізгені үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Кәмелетке толмағандар арасында да тәртіп бұзғандар табылыпты. Ол бойынша 1500-нан астам хаттама толтырылған екен. Дана Сәлімқызы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.